жатпайсыз. Мына сулдардын баарын неге дурустамайсыздар? Энди шакимат кайда? Үкмөт бар ма вообще? Қарағанды облысы әкімінің орынбасарын жағадан алған мына жұрт ақиқаттың айтылуын талап етуде. Тіпті үкіметтің барына күмән келтірген азаматша Гарняк аялдамасы маңында көз жұмған ұланға қатысты ақпараттың жалған екеніне сенімді. Бұл уақытта дүкенге кірерде темір сүйенішін ұстай бергенде бірден тілге келместен жан тапсырған жігітке қатысты сараптама қорытындысы шықты. Сөйтсе мамандар ұланды тоқ ұрған деген шешімге келген. Ал мұндағы жұрт аталған аялдамада бір емес, қатарынан үш адамның ажалы құшқанын айтады. Мұны енді полицейлер анықтауы тиіс. Армал Талаш, назарларыңызда басты жаңалықтар, студияда Қайырбек Баймырза, Әуел Әлқисса. Байқоңырдың болашағы не болады? Ғарыш айлағын 2050 жылға дейін Ресейге жалға беруге рұқсат ететін заң Тоқаевтың қол қоюына жіберілді. Қаладағы тұрғын үй қоры жаңартылмайды және инженер инфрақұрылымы мен әлеуметтік нысандардың тозығы жеткен. Ресей Байқоңырға жылына 115 миллион доллар төлесе де, өңірдегі ахуал жыларман күйде тұр. Картоп, сәбіз, хәм баға. Бүгінгінің құны жыл басынан бері 47% қымбаттаған. Бетімен кеткен азық-түлік бағамын ауыздықтауда билік те қауқарсыз. Өзбекстаннан қымбат импортымен есебінен толтыруға мәжбүрміз. Базардағы бағалар қашан арзандайды? Өңірлердегі ахуалды хабар барысында көрсетеміз. Алматы автобуссыз қалуы мүмкін. Субсидияны уақытылы бермеген әкімдіктің автопарктер алдындағы қарызы 4 миллиард теңгеге жеткен. Жүргізушілер болса, жалақысыз жүр. Байқоңырда 2050 жылға дейін Ресейге жалға беруге рұқсат беретін заң президентке қол қоюға жіберілді. Сенаторлар келісімді әдеттегідей бір ауыздан мақұлдай салды. Айтуларынша ғарыш айлағы үшін солтүстіктегі көршіміз жыл сайын миллиондаған доллар төлеп отыр. Алайда Байқоңыр қаласының да оның маңындағы ауылдардың да жай күйінің сын көтермейтін түсі көп. Маржан Жұмабай жіпке тізеді. Ресей Байқоңыр айлағы үшін жылына 115 миллион доллар төлеп отыр. 27 жылда бюджетке 3 миллиард доллар табыс түсіпті. Алайда келісімге қол қойылған сол 1994 жылдан бері бұл сома бір тиынға да өзгермеген. Ресей тарапынан қолданыстағы инфрақұрылымды күтіп ұстауға ғана қаражат бөлінуде. Қаладағы тұрғын үй қоры жаңартылмайды және инженерлік инфрақұрылымы мен әлеуметтік нысандардың тозығы жеткен. Қазақстан тарапы да қолданыстағы заңнамалар негізінде Байқоңыр қаласының инфрақұрылым жобаларын тікелей қаржыландыра алмайды. Ендеше Ресейдің берген ақшасын Байқоңырға өзіміздің билік неге аудара салмайды деп ойлайсыз ғой. Бәріне түрткі бюрократия. Түсіп атқан жалдау ақысы ол негізі салық емес, түсімдер бірыңғай қазына салық шотқа бюджетке түседі. Оның бір бөлігін арнайы түрде боялап осы елді мекендердің дамуына жіберу мүмкін емес, себебі ол бюджеттік принциптерге қайшы келеді. Осылайша Байқоңыр қос үкіметтің де назарынан тыс қалып тұр. Бір ғана тұрғын үйлерді жекешелендіру мәселесі бірнеше жылдан бері шешімін таппай келеді. Қазір 12 мыңға жуық баспананы қазақстандықтар жалға алып тұруда. Сақалды проблеманы шешу үшін тұрғын үй заңнамасына өзгеріс енгізудің де қажеті жоқ екен. Пәтерлерді жекешелендіру үшін Қызылорда облысы әкімдігі тұрғын үйлерді Ресей тарапынан жалдаудан шығарса жеткілікті. Бірақ біздікілер созбалақтап жүр. Ресей тарапынан Байқоңыр әкімшілігінен біріншіден келісім алу керек. Сол пәтерлерді шығарып, жалдаудан сосын Қызылорда облысының меншігіне, коммуналдық меншігіне пәтерлерді жіберу керек. Министрлер баспаналарды жекешелендіруге беру түгіл Қазақстанға тиесілі өтемақыны өндіріп ала алмай жүр. 2018 жылы болған Союз ғарыш кемесінің апатынан бері 3 жыл өтсе де Ресей тарапы бір тиын да төлемеген. Гептил төгілген жерде тұрып жатқан тұрғындардың күтуден басқа амалдары жоқ. Өйткені Бағдат Мусин ақшаны өтеу процесі Ресейдің ішкі тәртібі. Біз оған араласа алмаймыз деген болатын. Маржан Жұмабай, Атамекен бизнес арнасы. Сонымен қатар парламент қабылдаған бұл заңда төлемақы мәселесі де реттелді. Енді Ресей Қазақстанға зымыран тасығыштардың бөлшектері құлаған үшін төлемақы өтейді. Жылына ұшатын 3 зымыранға
460 000 dolar беруі тиіс, ал тағы қосымша ұшырып жатса, әр қайсысына 50 000 доллардан өтейді. Негізі Союз-2 зымыран тасығыштардың бөлшектері Қостанай облысы Жангелдин ауданына құлайды. Мемлекет шешімі бойынша Шөптігөл елді мекені маңынан Ресейдің зымыран қалдықтарын құлатуға жер берілген, аспаннан темір-терсек түсерде халыққа ескерту жасалады. Бұл халықаралық OneWeb бағдарламасы шеңберінде жүзеге асып отыр. Жоба интернетке кең жолақты қолжетімділікті қамтамасыз етуге бағытталған. Қоғам белсенділері төлемақының қомақты бөлігі Жангелдин ауданы тұрғындарына берілуі тиіс деп санайды. Тіпті бұл аудан интернетпен толық қамтылмаған. Бұл ақша именно тұрғындарға бару керек. Бірінші оны пайдаланатын тұрғындар болу керек. Бірінші пайдаланатын тұрғындар. Мен неге сонда оның зияны тиіп жатқан ракет зияны тиіп жатқан сол торғайдың жерін. Сол жерде тұратын тұрғындарға мал өсіретін, бидай өсіретін, шаруашылық айналысатын кісілерге соларға пайдасы тиюі керек. Өткеннен бір белгі. Ресей 2018 жылы Байқоңырда орын алған зымыран апаты үшін әлі ешқандай өтемақы төлеген жоқ. Мұның айтылып жүргені де біраз болды. 3 жылдан бері бір тиын өтемақы ала алмауға не себеп? Жалпы бұл жерде экология мәселесі қандай болып тұр? Осы тақырыпты біз Азаматхан Әміртай, яғни Байтақ экологиялық альянсының президентімен бірге сараптап көреміз, әңгіме дүкенін құрамыз. Азаматхан, ассалаумағалейкум. Сізді эфирде көргеніме қуаныштымын. Сонымен алғашқы сауалдардың бірі, жаңа өзіңізде естідіңіз, өтемақы ала алмай жүргенімізге не себеп? Бүгінгі күні зымыранға байланысты ең үлкен мәселенің бірі өзінің шартты мәселелерін орындамай отыр. Қаражатты төлемей отыр. Сонымен қатар ең үлкен мәселе Байқоңырды пайдаланған кезде ол қоршаған ортаға үлкен зиян әкеліп отыр. Ол тек қана Байқоңыр өлкесі емес, Қазақстанда Торғай, мына гептилдің түсуіне байланысты мысалы көптеген экологиялық жаңағы жағдайлар туындап отыр. Осы мәселеде біз Ресейден тек қана аренданың ақшасын ғана емес, сонымен қарай экологиялық жағдайды қайта орнына келтіру қаражатын алуымыз керек. Солай ғана біз бүгінгі күні дұрыс пайдаланамыз. Бірақ біздің мемлекеттің үкіметтің қауқары жете ме оған Ресейге соны тікелей айтуға? Неліктен біздің депутаттар, сенаторлар, біздің мына сыртқы істер министрге бұл мәселені көтеріп, тиянақты соңына дейін жетпейді? Және де жаңа айтты ғой біздің жаңа экология жанашыры. Мысалға, қаншама сол жаңа гептил төгілген жерлердің орнын қайта орнына келтіру үшін қыруар ақша керек. Бұл мәселе қалай шешілмек? Міне осы мәселе бізді мазалайды. Бұл тағы да біздің мемлекетіміз қандай өзінің беделі бар екенін көрсетіп отыр. Осы тарапта міне біздің экологиялық ұйымдар жұмыс жасап, халықаралық ұйымдарды қосып, бұл мәселені шешу мәселесін көтеруіміз керек. Бүгін біз экологиялық фонд NatureQuest ұйымын құрып отырмыз. Ол халықаралық ұйым болады. Біз халықаралық Біріккен Ұлттар ұйымының экологиялық бағдарламасы солармен бірге отырып, осы мәселені біз көтереміз болашақта. Жалпы Байқоңырдағы жағдай ше, қос үкіметінде назарынан тыс қалып отыр ғой, жаңа сюжеттермен байқасаңыз. Байқоңырдың өзінде әлеуметтік жағдай халықтың былай айтқанда Ресей үкіметінен де тыс қалып отыр, Қазақстан үкіметінен де тыс қалып отыр. Ол жерде халықтың жағдайы қиындау. Оны ешкім ойлап отқан жоқ. Ол жердегі мысалы мектеп мәселесі, білім беру саласы, сонымен қатар жаңағы жаңа ракеталар ұшқан кезде ол қаншалықты табиғатқа әсер береді, қоршаған ортаға. Бұл мәселенің бәрі күрделі мәселеге байланысты тыс қалып отыр. Сіз ұсынысыңыз қандай? Біздің ұсыныс бұл мәселеге президент арқасы керек. Президент Тоқаев бұл үйткен геосаясат тез арада бұл мәселе. Біз қоғамдық айқай шығарып жатыр. Бұл мәселені президент көрші елдің президентіне жеткізу керек. Бұлай жалғаса беретін болса, біз қоғамдық ұйымдар митингтер жасап, міндетті түрде бұл мәселені көтереміз. Көтеріп те жатырмыз қазір. Сондықтан бұл мәселе шешілу керек. Оның шешімдері бар. Жаңағы айтып өттік, біздің жаңағы министрліктің адамдары бәрін тек қана оларға беру керек.
Түсінікті, рахмет, сүбелі сұхбатыңызға алғыс айтамын. Енді осы өңірдегі жағдайды ары қарай толықтыратын болсақ, осы Қызылорда облысында мұнай қоры сарқылып барады. Салдарынан тек осы жылдың алғашқы 5 айында мұнай өндірісі 9%-ке төмендеген. Бұл туралы дәл бүгін есеп берген облыс әкімі Гүлшара Әбдіхалықова мәлімдеді. Әкім олқылықтың алдын алу үшін қазір өңірде мұнай-газ саласын дамытудың 2021-2022 жылдарға арналған жол картасы әзірленіп жатқанын айтты. Оның негізінде 79 жаңа мұнай-газ ұңғымасын бұрғылау жоспарланып отыр. В связи с истощением действующих месторождений. 2021-2022 жылдарға арналған жол картасы әзірленіп жатыр. Болжам бойынша биылғы жылы 79 мұнай-газ скважинасын бұрғылау жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Мұнай компаниялары ішкі нарықты қамтамасыз етуге жұмыс жүргізеді. Өзінің алған міндеттемелері бар. Өткені Павлодар мен Шымкент мұнай өңдеу зауыттарын қамтамасыз етеді. Жалпы енді өндірілген біздің облыстағы өнімнің 84.2% осы ішкі нарықты қамтамасыз етуге бағытталған. Мұнай компанияларының экспорттық үлесін арттыру жоспарда бар. Сондай ақ Қызылорда әкімі өңірде салынып жатқан Атышулы шыны зауытына қатысты да соңғы ақпараттармен бөлісті. Атышулы дейтініміз зауыт құрылысы сонау 2017 жылы аяқталып, экспо көрмесіне арнайы шыны өнімдерін шығару көзделген болатын. Алайда бастамасы жемқорлықпен басталғаны белгілі. Қаралған қаржыны жымқырды деген күдікпен бірнеше атқамдер қамауға да алынды. Олардың арасында экс-министр Қуандық Бишімбаев та болды. Бірақ сонда да бұл жоба аяқсыз қалмай, құрылысы әупірімдеп жалғасып келеді. Ақыры осы жылдың қазанында іске қосылып, алғашқы өнімін береді деп күтілуде. Қазір зауыттың 81,4% дайын екен. Бұл жобаға 42 миллиард теңге қаржы бөлінген. Жалпы Қызылорда облысында қазір 543 миллиард теңгенің 41 жобасын жүзеге асыру жоспарлануда. Бұл 7000 адамға жұмыс табуына сеп болмақ. Маңғыстау облысы әкімдігінің жоспары да жойқын. Мұнда жалпы құны 270 миллиард теңгеден асатын 20 инвестициялық жоба жүзеге асырылмақ. Бұл кәсіпорындардың бойына биыл жан бітуі тиіс. Оның арқасында қанша адамның тұрмысы түзеледі, қандай өнімдер шығарылады. Бұл туралы облыс әкімінің өзі Серікбай Тұрымов айтып береді. Басты тақырыптағы эксклюзивті сұхбатты жібере алмаңыздар. Осы тұста айтайықшы, негізі әуселеміз мықты, әлеуетіміз зор. Тіпті Қазақстанның Gucci, Dolce Gabbana және Louis Vuitton сияқты әлемдік брендтер үшін киім тігуіне мүмкіндігі бар. Әсіресе қазір батыстағы белді деген сән үйлері өндірістерін арттыру үшін түрлі келісім жасауға алаңдарын іздестіріп жатыр. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өткен шетелдік инвесторлар кеңесінің 33-ші жалпы отырысында Baker McKenzie International компаниясы төрағасының орынбасары Констанс Уэльмер Айфорд осындай мәлімдеме жасады. Ол үшін инвесторға жер беріліп, бірқатар салықтық жеңілдіктер мен электр тарифі төмендетілсе деді. Осы жолғы жиын шикізаттық емес секторды дамытуға арналған. Алматының цифрландыруға қатысты жобалар сервистік негізде енгізілмек. Яғни бизнес әлеуетті салаларды цифрландыруға қаржы құйып дамытады. Ал қала әкімдігі мұндай кәсіпкерлерге қолдау көрсетпек. Әкімдік пен кәсіпкерлік арасындағы тиімді диалог туралы қала басшысы Бақытжан Сағынтаев Алматы арнасының тікелей эфирінде айтты. Серіктестіктің шарттарын әріптесім және Әбдібек келесі бейне материалда тарқатып айтады. Биыл Алматыда сервис ретіндегі қала 24-7 атты жаңа тұжырымдама бекітілді. Оның аясында білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет, инфрақұрылым салаларын цифрландыру бойынша жобалардың тізімі жасалған. Бұл тізімді digitalalmat.kz порталынан көруге болады. IT компаниялар осындағы 49 бағыттың бірін таңдап, өз шешімдерін ұсына алады. Бұл үлкен жұмыс, бұған сол мысалы жаңа кәсіпкерлерге біз өзіміздің СПК-ның тарапынан жеңіл кредит беріп жатырмыз. Сонда жұмысқа итермелеп оған ішінде стимул болсын деп. Өйткені ол енді үлкен қаржыны талап етеді. Банкке барса проценті жоғары. Маған тиімсіз деп. Әкімнің айтуынша 2 миллионнан астам халқы бар мегаполисті тиімді басқарудың бірден бір жолы сандық технологиялар. Ақылды қала аясында мегаполистің ресурстары мен қызметтерінің тиімділігін арттыру көзделуде. Бұл ретте қаланың басты активтері тұрғындары, процестер және технологиялар болмақ. Бірінші кезекте мемлекеттік басқару, қала инфрақұрылымы, әлеуметтік орта және экономика салалары цифрландырылады. Осындай үлкен қаланың жұмысын басқарып, тіршілігін бір жүйеге келтіріп, халыққа ол өте тиімді әлі комфортно болу үшін, онда
осыны басқарудың тиімді жағдайларын қарастыруымыз керек. Ал ол тиімді жағдайды басқаруда тек қана цифровизация ғана алып келеді. Цифрландыру саласында атқарылған жұмыс та аз емес. Былтыр жасанды интеллекті алгоритммен жұмыс істейтін 6 жоба іске қосылды. Алматылықтардың өмірін жеңілдететін 23 сандық жоба жүзеге асырылды. Мыңға жуық сергек камералар орнатылып, төтенше жағдайдың алдын алатын жүйе енгізілді. Өртті сезетін тепловизорлық камералар мен бағдаршамды қашықтан басқаратын қызмет іске қосылды. Осылайша оңтүстік Астанамыз ақылды қала тұжырымына жақындай түсті. Және Әбдібек Данияр Мүптекеев, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан. Ақылды қала болғанымен біздегі бағалар ақылды болмай тұр, тіпті ақылға қонымсыз деп түйуге де болатын шығар. Сағат сайын өскен алпамыстай қымбаттағанның үстіне қымбаттаған бағамдар бетімен кетіп ұстатпай жатыр. Азық-түлік ол бөлек әңгіме, қымбатшылық басқа салаларға да ауыз сала бастағандай. Оны Нұрдин Бидосовтан сұрап көрейік. Шыны керек бағдарламасының авторы дәл қазір студияда. Нұрдин, сонымен не айтасыз, басқа салаларда да баға қымбаттап жатыр ма өзі? Баға деген сұмдық өсіп жатыр. Әсіресе мына баспана бағасы мен құрылыс материалдарының құны деген өте қымбат. Неге екенін бірнеше минуттан кейін шыны керек бағдарламасында айтатын боламын. Олай болса, сізге шамамен 19:25-те ораламыз. Ал біз хабарымызды одан әрмен қарай жалғастырамыз. Көрпеге қарай көсілуіміз керек ау. Мұны біз кешелі бері айтып жатырмыз. Көзі қарақты көрерменнің де келісері анық. Ішіп жемді өзімізге жеткізе алмай отырғанда экспортты бәлекпіз. Онсыз да қымбатшылық қамыты қысқанда картопты сыртқа беріп жарылқадық. Енді алақан жайып отырмыз. Сауда министрі Бақыт Сұлтанов қазір өңірлердегі өнім қорын импорттасақ та толтыра алмай әлекпіз деді. Жергілікті әкімдер мәселені шешуге бейқам, үкіметтің ендігі қадамын Арай Сүгірбай қойын дәптеріне түртіп алды. Ендігі өміріміз не болмақ? Әріптесімізден сұрап білейік, ол дәл қазір бізбен байланысқа шығады. Арай, қазір елімізде картоп құстың сүтімен теңесіп тұр деуге бола ма? Қалай өзі, кеш жарық. Е, Қайырбек, қазір аймақтардағы тұрақтандыру қорында картоп мүлде жоқ. Соны толтыру үшін біресе Ираннан, біресе Пәкістаннан импорттап әлекпіз. Олар арзанға бере қойсын ба, үстемелетіп, үш есеге қымбатқа сатып жатыр. Сол себепті қажетті мөлшерді жинай алмай отырмыз. Ал өзіміз төмен бағамен 69 мың тонна экспорттаппыз. Бұл қордың үш есе қысқаруына әкеп соққан. Міне гәптің бәрі осында болып тұр. Бұл жағдай жылдан жылға қайталанып келеді, бірақ осы мәселені бірқат басқарып жүйелі шешімдерді табуға ауыл шаруашылығы министрлігінің шақырылғанымен жергілікті атқарушы органдар аталған проблеманы жою бойынша тиісті шаралар қабылдамайды. Иә, әкімдер ауыл шаруашылығы министрлігімен бірлесіп мәселені шешуге салғырт қарайды. Кесірінен жағдай ушығып барады. Импорт бағасы соңғы 4 айда 47%-ға бірақ көтерілді. Бақыт Сұлтанов картоптан да қиын тағы бір жағдайды атады. Елімізде сәбіз тапшы, оның да қоры 5%-ге азайып, қазір сырттан алдыруға мәжбүрміз. Оны біз Өзбекстаннан қымбат импортымен есебінен толтыруға мәжбүрміз. Бұл ретте Өзбекстанда да сәбіз бағасы жыл басынан бері 55%-тен астам өсті. Сәбіз бойынша өңірлерде де қорлардың жеткілікті көлемін қалыптастырған жоқ. Тұрақтандыру қорларда бар болғаны 558 тонна сақталды. Осының кесірінен елімізде сәбіз бағасы 45, картоп 38%-ға бірақ қымбаттады. Сондай-ақ сұйық май, пияз, қант өнімдерінде де өсім бар. Қалалар бойынша Түркістан, Нұр-Сұлтан мен Алматыда соңғы 5 айда азық-түлік қымбатшылығы байқалады. Батыс Қазақстан, Ақмола және Қарағанды облыстарында жағдай тұрақты емес. Сондықтан министр картоп пен сәбіз экспортын уақытша тоқтатуды ұсынды. Өткен жылы ондай тәжірибе болған, нәтижесінде баға тұрақтандырылған болатын. Бұдан бөлек импорттап отырған елдерге министрлер іссапармен барып, бағаға қатысты келісім жасасуды жоспарлап отыр. Ал үкімет басшысы әкімдерді белсенді болуға шақырды. Қайырбек, базардағы баға мен үкіметтегі қамқарекет осындай, сөз тізгін өзіңізге бердім. Енді арай, әкімдердің белсенді болуын, әсіресе Алматы әкімінің белсенді болуын алматылықтар үшін біз сұрауға көштік. Себебі білесіз бе? Алматыда жақын арада картоп бағасы төмендемейді. Өңір басшылығы дәл осылай деп кесіп айтты. Дәл қазір осы мәселе бойынша алматылық әріптесім Арнат Дүйсен бізбен тікелей байланыста. Арнат, кеш жарық. Сонымен сіздердегі жағдай қаншалықты қиын? Арнат, эфирдесіз.
Қайырлы кеш, Қайырбек. Жылына 200 мың тонна картоп тұтынатын мегаполисте бір аптадан астам уақыт бойы картоп пен сәбіздің өзге де азық-түлік бағаларын қымбаттағанын көрдік. Дәл қазір мен де базардан шығып тұрмын. Картоптың бағасы шамамен 300-350 теңге шамасында болса, ал сәбіздің бағасы 500 теңге төңірегінде. Ал әкімдіктегілер болса, мұның себебін жыл сайынғы маусым аралық кезеңде былтырғы жем-жидектердің ескіруімен және биылғы жаңа өнімнің келуімен салыстырып отыр бағаның өсуін. Ал алдағы екі аптада Түркістан қаласынан Алматыға азық-түлік жеткізіледі, сол кезде баға қайта түсуі мүмкін деп отыр әкімдіктегілер. Бір келі картоп, еске сала кетейін, бұған дейін 150 теңге болған, шамамен 10 күн бұрын. Ал дәл қазір оның бағасы 300-350 теңге шамасында. Мендегі бар ақпарат осы. Қайырбек, эфир тізгіні өзіңде. Түсінікті арнат, Шымкентте де жағдай мәз емес. Онда да көкөніс бағасы шарықтап тұр. Әсіресе сәбіздің құны рекордтық жағдайға жеткен 450 теңге. Аймақтағы ахуалды меншікті тілшімізден сұрап білсек, Күнгейден Мақсұт байланыста. Мақсұт, өзге өнімдердің бағасы қандай екен сіздерде? Мақсұт, сізді мұқият тыңдап отырмыз. Шымкенттегі көкөніс бағасы биыл жылдағыдан әлдеқайда қымбат. Мәселен, алдыңғы жылдары бұл уақытта картоптың әр келісі 100-150 теңге көлемінде болатын, ал биыл 300-ден жоғары тауар құнының олай қымбат болуын сатушылар тауардың қымбат келіп жатқанымен байланыстыруда. Қанша аласыздар сәбізді? 380-ден аламыз мысалы. 380-ден. Жол күрегіміз бар, жалдап келген машинамыз бар, күршігіміз бар. Өзімізде жоқ бізде. Ташкенттен келеді ғой, Өзбекстаннан. Өзімізде жоқ. Өзімізде бұдан былай шығады ғой, енді тақаласы. Сол кезде арзан болады, арзандау болады. Ал қала билігі болса, бағаны тұрақтандыру үшін соңғы 3 жылда 4-те 2 миллиард теңге жұмсағанын айтып отыр. Ол қаржыға қаладағы ірі-ірі үш сауда нүктесімен, яғни Магнум, Фиркан және де Грамат сауда желілеріменен келісімшартқа отырыпты. Сол келісімшарт негізінде бүгінде аталған сауда нүктелері әлеуметтік азық-түлік тауарларын базар бағасынан 10%-ға төмен саудалауда. Бүгінде біз Айнарым Қалжан толықтыру бағыты бойынша ірі үш сауда желісімен жұмыс жасап отыр. Бағаны негізсіз көтеруге, нарықта сөз байласуға да басқа да амалдарға жол береді. Бұл мақсатта бізде арнайы жұмыс жүріп, және құзырлы мекемелермен қолданыстағы заңнамаға сәйкес тиісті шаралар көрілетін болады. Айтып өтейік, осы жылдың алғашқы қорытындысы бойынша Шымкент елімізде өңірлер бойынша бағаның шарықтауы жағынан 13-ші орыннан көрінген. Қайырбек, медиадағы бар ақпарат әзірге осы, сөз кезегі өзіңде. Яғни Шымкент аутсайдерлер қатарында деңізші. Мақсұт, білесіз бе, Атырауда да рекордтар жаңарып жатыр. Мұнайлы өңірде картоптың келісі 400 теңгеге жетті. Сәбіз 420-510 теңгеден саудалануда. Динара өңірдегі тұрақ, Динара Жоламанқызы бізбен өңірден байланысқа шықпақ. Динара, кеш жарық, сіз байланыстасыз. Сізде тұрақтандыру қорында өнім жеткілікті деген еді. Енді жағдай не болды? Иә, жыл басында біздегі картоп 100 теңгеден деп ауыз толтырған тұрақтандыру қорында қазір түкте жоқ. Сол кезде қордағылар өңір үшін 605 тонна өнім толық жеткілікті деген еді. Бірақ жасаған талдауларының шикілігі байқалып қалды. Көкөніс таусылды, салдарынан қымбатшылық халықтың қалтасын қақты. Енді мұнда сәбіз де, пияз да қыркүйекте бірақ әкелінеді. Сондықтан халықтың бар үміті әкімдікте. Яғни бір шара қолданар деп сеніп отыр. 20 июньнен кейін өзімізде жақын орналасқан Астрахан және Самара қалаларының өнімдері пісіп біздің қалаға келеді деген болжам бар. Яғни көтерме тасымалдаушылар қала бойынша біздің 10 шақты көтерме тасымалдаушымыз бар. Солармен біздер тікелей неде отырмыз, чатымыз бар. Нақты дерек жоқ, әзірге болжам ғана. Әкімдікте сол көрші елдің өніміне сенім білдіріп отыр. Негізінен шаһарға көкөністің көпшілігі Иран, Өзбекстан, Әзірбайжан мен Египеттен тасымалданады. Саудагерлер бағаның күрт өсуін осы қатынастың қиындығынан деп түсіндіріп отыр. Жалпы қалада әр сенбі және жексенбі күндері ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтеді. Алайда ондағы көкөніспен түгелдей бір облысты қамтамасыз ету мүмкін емес. Осы орайда айта кеткен жөн, шенеуніктер кәсіпкерлерге бағаны өсірмес үшін делдалсыз тікелей тасымалдаушыларды тауып береміз деп ағынан жарылып отыр. Қайырбек, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз өзіңде.
Bir neticesi bolat degen senimdemiz. Rahmet eske salayın öngörlerdegi bazarlarda aralap çıkan ärtipestiyarim Динара Жоламанқызы, Арнат Дүйсен және Мақсұт Жарылқасын. Не дейміз? Үкіметтің де, әкім қаралардан да қаптаған атқамінерлердің де жауыр болған жауаптарынан құр уәде болмайтын сөздеріне сенбейтін жағдайға жеткеніміз рас. Бірақ енді азық-түлік бағасы бір ырыққа көнетін болды. Шын айтам. Себебі Қасым Жомарт Тоқаев атқарушы билікке азық-түлік бағасын ұстап тұруды тапсырды. Сондай-ақ құрылыс материалдары бағасының өсуін тоқтатуды жүктеді. Енді үкіметте нақты қадамдар күтеміз. Экономиканың тағы қай секторында бағалардың ұшып кеткенін Нұрдин Бидосов нысанасына алды. Шыны керек деп, шындықты шырылдатуға дайын. Ол дәл қазір бізбен байланыста. Нұрдин, сіз эфирдесіз, сізді назарымыз сізде. Қайырбек, рахмет. Армысыздар көрермен, баға деген жеткізер емес. Картоптың бағасы 500 теңгеге жетті. Кешелі бері оған кім кінәлі екенін іздеп жатқан жайымыз бар. Айтайын, азық түлік қана емес, басқа салада да баға шарықтап барады. Әсіресе қазақтың нөмірі бірінші мәселесі тіпті қол жеткізер емес. Нөмірі бірінші деп отырғаным сол баспана. Баспананың бір шаршы метрінің бағасы әр өңірде әр түрлі. Десе де зейнетақы қорындағы қаражатқа рұқсат берілбеді, үй бағасы ұшты да кетті. Бағаны тоқтату керек деген тапсырманы қаңтардан бері үлкен кішілі басшылықтың барлығы айтып шықты. Оған баға көнсін бе? Сонымен баспана құны не болмақ? Естігенімді айтсам, баспана алуға ақшасы жетпегендер үй салу әлде қайда арзан болатынын айтады. Бірақ ол да оңайға түспейтінге ұқсайды. Өйткені құрылыс материалдарының бағасы да арзан емес. Бағаның шарықтауына не себеп? Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі баспана мен құрылыс материалдарының бағасын саралапты. Агенттік басшысы Серік Жұманғарин мырза. Оның үкімет отырысында айтқан дерегіне сүйенсек, жаңадан салынған үйлердің бағасы қаңтар мен мамыр аралығында 8%-ға өскен. Ал нарықтағы, яғни қолданыстағы үйлер 13%-ға қымбаттаған. Бұрындары үй бағасы арзан өңірлердің өзінде баспана құны қаңтардан бері көтерілген. Шыны керек баспана ала алмай жүрген жұртқа үй сатып алу енді қол жетпес арманға айналғандай. Ащы болса да шындық осы. Жұманғарин мырзаның айтуынша, агенттік елдегі 14 құрылыс компаниясына баспана құнын түсіру туралы хабарлама жіберген. Нәтижесі де жоқ емес дейді. Өскеменде шаршы метрді 350 мың теңгеге өсіргендер 220-280 мыңға түсірген. Шымкентте 330 мың теңгеден 270 мың теңгеге азайтылды. Қарағанды мен Қостанайда да баға төмендепті. Не айтайын, Құдайын ұмытпаған ел жұртқа қарайласқан компаниялар деймін. Бірақ Жұманғарин мырзаның айтуынша баспана құнын түсіруге ниетте құлықта танытпағандар бар. Басқасы басқа бағаға жармасқан компаниялардың алды сол елдегі алпауыт құрылыс компаниялар екен. Я солай, құрылыс саласының алды болып бағаға жармасқандары дұрыс болмапты. Басқаша да айта алмаймын. Баспана құнының өсуіне құрылыс материалдарының қымбаттауы да бірден бір себеп. Агенттік берген бірнеше деректі айта кетейін. Мәселен, цементтің бағасы зауыттан тұтынушыға жеткенше 25%-ға дейін қымбаттаған. 25%-ға бағаның бұлайша құбылуы бөлшек және көтерме саудада байқалған. Одан қалды, тауар өндірушілердің кейбірі цементті тек өзінің сауда желілерінде ғана сатқан. Бағаның өсуіне теміржол тасымалының тарифі де себеп емес. Өйткені тасымалдау тарифі цемент бағасын әрекеткенде 5%-ға өсірген дейді агенттік басшысы. Онымен қоса, елдегі цементке деген ішкі сұранысты өзіміз 100% қамтиды екеміз. Яғни сырттан тасымалдаудың қажеті жоқ. Құрылысқа қажетті материалдың бірі кірпіш. Елде 88 компания кірпіш өндіреді. Агенттік басшысының айтуынша, силикат кірпішінің өзін шеттен тасымай, ішкі сұранысты толықтай өзіміз қамти алады екеміз. Сырттан келетіні тек қыштан жасалған кірпіш, оның өзінде 50% ғана. Дәл осы қыш кірпіштің бағасы 30%-ға өскен. Оның өзінде Ресейде қыш кірпіштің бағасы тек 5-10%-ға көтерілді. Сонда қалған 15%-ды кім көтеріп отыр? Құрылыс материалдарының ішінде бағасы шарықтаған арматура. Серік Жұманғариннің дерегінде арматура бағасы екі есе
қымбаттаған. Не деген сұмдық? Өкінішке орай, арматура 65% импортталатын тауар. Елде арматура шығаратын небәрі 5 кәсіпорын бар екен. Арасындағы ең ірісі аты жиі айтылатын ArcelorMittal Теміртау мен Қостанайлық Евраз Каспиан Сталь бар. Шыны керек, еліміз қазба байлыққа бай деп кеудемізді қағамыз. ArcelorMittal бар, басқа да небір өндіріс алпауыттар бар деп жар саламыз. Өндірістің басшылары Forbes-тың тізімінен түспейді. Сөйте тұра, арматураның 65%-ын сырттан тасимыз. Осы сөзді айтудың өзі маған ұят көрінді. Сіздер не айтасыздар? Бұл саралайтын тақырып екен, оған бір ораларымыз. Қысқасы, агенттік басшысы бағаның күрт өсуіне алып сатарлар мен делдалдардың тірлігі түрткі болуы мүмкін дейді. Агенттік бағаны қатаң бақылауға алып, тиісті шара қолданбақшы. Баға тұрақтайды деп уәдесін беріпті. Не дейік, күтеміз. Әзірге айтарым осы, Қайырбек. Нұредин, арматураның 65%-ын сырттан тасуымызды масқара дер едім. Онсыз да, одан да осынша көлемде сырттан туристерді тартайық. Елдегі туристік аймақтарға келетін саяхатшылардың 65%-ы шетелдік азаматтар десек, нұр үстіне нұр болар еді. Бұл күнге де жетерміз. Мейрамгүл Мәдәлінің пікірінде осы тұста білгім ақ келіп тұр. Басты тақырыптың жүргізушісі дәл қазір эфирде, дәл қазір біздің студияда. Кеш жарық, Мейрамгүл. Енді еңбек демалысында жазғы маусым басталды. Қайда барып демалар едіңіз? Әрине, елдің ішінде, егер инфрақұрылым жақсы болса. Иә, мен де бұл пікірмен келісемін. Енді теңіз жағасындағы туризм мені қатты мазалап отыр. Қаншалықты дамыған? 2030 жылға қарай Маңғыстау өңірі 740 мыңға жуық туристі қабылдауды жоспарлап отыр екен. Енді жаңағы айтып өткен негізгі мәселе ол инфрақұрылым қаншалықты туристік әлеуетті дамытуға мүмкіндік береді деген сауал. Бүгін біздің студиямызда ерекше қонақ ол Маңғыстау өңірінің әкімі, Маңғыстау облысының әкімі Серікбай Тұрымов мырза. Қайырлы кеш деймін өзіңізге, Серікбай аға. Енді өзің айтып отырған және басқа да өңірдегі барлық мәселелерге тұшымды жауап аламыз деген сенім бар. Серікбай мырза, қош келдіңіз. Ендеше эксклюзивті сұхбат аздаған жарнамадан соң. Құрметті көрермен, зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Менің бүгінгі айтарым осы. Жақсы жолығайық.